Қайырлы күн баршаңызға! Бүгін мен сіздерге күнделік кезекте қалай бонус табамыз, сол жайлы айтқым келіп тұр. Ең бірінші өзім күнделік кезек парақшамызға кіреміз де, үстіне «Бағдарлама» дегенді басамыз. Басқаннан кейін мына жерде сізде «Бонус» деп тұрады, иә, мына басасыздар. Сол кезде мына жердегі сарыны үстіне қарай, соны басқанда сізде осы күнге шейін бонус бар ма, жоқ па, көрінеді. Мысалы, менде мына «Мои бонусы» 20 000 тұр. Енді мен оларды қалай пайдаланамын? Осы тұрған партнерлар арқылы мына инбақ сала аламын, Теле2-ға сала аламын, Халық банкке аудара аламын және мына жерде Кари бар, Кари дүкеніне аудара аламын немесе Алсерге осылардың лақтырып және соны пайдалана аламын. Енді қалай істейміз ол үшін? Так, ол үшін мына жердегі мен біреуін таңдап аламын. Мысалы, мен Кариге бір рет пайдаланып көрдім, соны тағы да пайдаланып келіп отыр. Сол үшін Кариді басамын және промокод деп тұр. Мына жерде 5000-нан бастап 10 000-ға шейін пайдалануға болады. Мына жерде 30% пайдаланасыз, яғни егер 10 000 сатып алсаңыз, тек 30%-ін Кари жібереді де, қалғанын өзіңіз төлейсіз деген сөз. Осыны аударып, сосын барып банк, Алсер дүкеніне барып көрсетесіз промокодыңызды. Сосын олар шегеріп тұрады, үстіне өзіңіз төлейсіз. Енді мен 10 000, 20 000 бар, 10 000-ды лақтырып көрейін. Мына уже басқанда шықты, иә, «Промокод успешно» шықты. Яғни бұны мен 31 январьға шейін пайдаланамын. 31-ші барып алып өткеруім керек. Енді кейін қарай жүремін, алға кетіп жүреміз. Енді міне, қараңыздар, менде 10 000 қалды. Енді мен 10 000-ды Алсерге айырбастап деп отыр. Мына Алсерге, мына 10 000 теңге Алсерден барып бір нәрсе алуыма болады. Енді Алсерде бұл жерде 50%-і. Мысалы, 10 000 сатып алсаңыз, 5000-ды шегереді, 5000-ды өзіңіз төлейсіз деген сияқты немесе 20 000-дікін алсам, 10 000 шегереді деген сияқты. Енді мына жерде өзіңіз таңдайсыз. Мысалы, 5500 бонус, мына 500 бонус 5000 теңге, ал 13 000 бонус, міне, 10 000 теңге болады екен. Өйтіп мұқият оқып аударасыздар. Енді мен мынаны, қалған 10 000 түгел лақтырып тастаймын Алсерге. Міне, «Промокод успешный» деп шықты. Болды, алдына кетіп жүреміз. А менде 9000 бар екен. Так, Алсерге, Кариге 10 000 кетіпті, Алсерге бізде 1000 теңге кетіпті. А мен бөлек бөлек жасауым керек болған. Так, ол үшін қайтып Алсерге барамын. Так, мынаны тағы жазып отыру керек та. Мына жерде бонус берілді. Енді мына жерде Кариға жасадым. Міне, мен үстіпті 10 000, қалған 10 000, қалған 10 000 бұл неге, Алсердікі. Міне, болды. Сонда менің бонусым болады. Карида 35, 15, 30%-ті жеңілдік жасайды, ал Алсер 50%-ін жеңілдік жасайды. Осыны пайдалансаңыздар болады. Бұл үшін Каридің приложение жүктеп аласыздар, сосын промокод түсіп тұрады, соны тек промокод көрсете аласыздар, нені, QR кодты көрсетесіздер, болды. Кассаға барып Алсерді осылай приложение жүктеп аласыздар да, ішіне түсіп тұрған бонустың QR кодын кассаға көрсеткенде, олар өздері шегеріп алады. Егер видео пайда болса, лайк басып кетіңіздер.